Сәлеметсіздер ме достар, скоринг деп аталады. Жалпы скоринг деген не? Скоринг дегеніміз ол быстрый деңгейді, ол бір сіздің балыңыз, былай айтқанда, сіз қанша рет алдыңыз, қанша рет сіздің семейный положенияңыз, сіз оны жаба аласыз ба, жаба алмайсыз ба, сол быстрый деңгейді. Енді біреу быстрый деңгей тез жылдам ақша алар алдында скоринг үшін ақша төлейсіз дейді. Көбісі білмей жатады, скоринг деген не вообще? Не үшін мен оған ақша беремін деген? Жалпы шынында менде де сондай сұрақ туындады. Скорингқа не үшін ақша береміз? Кейбір быстрый деңгейлер скоринг үшін тіпті қомақты ақша алады. Кәдімгі бергім келмейді ол ақшаны. Скорингке жалпы сіз беруіңіз дұрыс емес. Ол жай ғана сол компьютерде отырған менеджеріңіз сіздің балыңызды қарайды. Скоринг деген. Мен айттым ғой, скоринг дегеніміз сіздің балыңыз. Бал деген, яғни сіз төлей аласыз ба, төлей алмайсыз ба, сол программа көрсетіп отырады. Төлей алады, төлей алмайды дегенде. Сізде семьяңыз мынандай уақыттар кредит алдыңыз, мынандай күндері сіз мынандай жылдар погасить алмай төлей алмай қалдыңыз, сіз мынандай күндері жұмыссыз жүрдіңіз, сіз соңғы уақытта пенсионный жағын білмеймін енді. Сіз мынандай уақытта мынандай болды, мынандай жағдайға ұшырап қалды деген сияқты. Скоринг деген сол сіздің кредитный тарихыңызды көрсететінді скоринг дейді. Дұрыс айтасыз. Дұрыс ойлайсыз дегенім. Себебі скоринг не үшін ол сіз төлеу керексіз, скоринг үшін. Менеджер соны тегін қарай салса да, немесе бір азғантай ақша алса да болады ғой. Бірақ скоринг үшін көптеген жылдам ақша компаниялары қомақты ақша алады. Сол, яғни скорингтің негізінде басқа да жерлерде айтады негізінде, бірақ енді көбіне скоринг деген енді ол быстрый деңгейде танымал болып отыр. Ойлаймын, бұл видео сіздерге ұнады деп. Сіздер білесіздер, енді скоринг деген не екенін біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Осы видеоның астында біліп жүремінге, видеоның астында Яндекс браузер бар. Яндекс браузер сілтеме арқылы скачать ете алыңыздар, өтініш жүктеп алыңыздар. Тек осы ссылканың, осы видеоның астында описаниясында таба аласыздар.